Ереке, мен мода көрсетіп жатқан жоқпын. Просто қараңғы түскен сайын көрінбей қала беремін, баятының маңында киіп жатырмын. Өзі Теміртаудан келгеннен кейін бәрі сұрайды, осы неге теміртаулықтар бәрі қап-қарасыңдар деп. Енді бізде көмір мен темір шыққаннан кейін ол жақтан қалай аппақ бала пайда болады? Өздеріңіз ойлаңыздаршы. Мен өзі шешемнен сұраймын, осы біздің тұқымда өзі қара адам жоқ. Почему мен соңғы последний патрон қап-қарамын мен деп. Сөйтсе мамам айтады, онда тұрған ештеңе жоқ, саған 9 айлығымда мен УЗИ-ге барғам, УЗИ күйіп кетті, сосын сен де күйіп кеттің дейді маған. Менде тұрған ештеңе жоқ, кірпі баласын жұмсағым дейді, қарға баласын аппағым дейді ағайындар. Алдарыңызда тұрған төрінде төс көрмеген сардаланың тербетті ғой созылта салған әнім, асабаның рөлін сомдап жүрген Теміртаудың тумасы, асабалардың қумасы Сабыржан деген аппақ тамада мен боламын. Елдосты қарсы алайық. Елдос, қолыңыз бос болса. Жүрсің қарашы. Бір деген қатырған өкіміз. Көңіл күйің қалай? Елдос үшін ортаға суға түсетін, отқа суға түсетін ортаға 6 еркек керек. 6 еркек. Папасының достарынан, құдалардан, өзінің достарынан, аға жездесінен 6 еркек. Ортаға шыққан еркек, еркек, шықпаған это просто шелпек. Біреуге жоқ. Чисто, чисто жастар керек емес. Рахмет. Давай. Бүгін Ерубайдың тойына 10 мыңнан жинайық деп өзі 1000 теңге тауып жүрген кім бар? Шығайық, маған ұқсайтын аппақтар келсін ортаға. Тез, тез. Отқа күйген. О, міне қол соғайық. Келіңіз, келіңіз аға. Келіңіз, келіңіз, келіңіз. Кім бар? Неужели Ереке сізді сыйлайтын бір еркек жоқ? Ой, құрысын, міне келді. Та, аға келіңіз, аға. Сіз де келіңіз. Жоқ, жоқ, келе беріңіз. Екеуіңіз де келе беріңіз. Аха. Ой, молодец, міне алтау, жеті, сегіз, тоғыз. Брат, брат, сен бара бер. Рахмет. Өзі мәз. Картиу. Аға қайда істейді? ГДЦ-да. Ау, ГДЦ. Түсінген жоқпын, қол соғып жіберейік. Алмас, есіміңіз? Абзал. Кім боласыз? Коллектив. ГРС. Атыңыз? Еркебұлан. Кім боласыз? Коллектив. Ау, Ерекеңнің коллективі. Ерекең, ал, бәрі іштері пысып қалған ғой деймін, Ереке жұмыс істеп, бүгін молодец. Атың кім? Айдос. Кім боласың? Ағасы болдым Айдос. Ағасы? Қандай ағасы? Жоқ, айта бер, қандай ағасы? Двоюродный, туысқан или туған? Жоқ, туған емес, туысқан емес. Онда тұра бер былай қарай. Атыңыз кім? Дәурен. Есіміңіз? Дәурен. Кім боласыз? Жездесі. Ай, молодец. Міне осындай жезделерге бір қол соғуға болады. Қайын жұртыңыздың тойы ғой да? Қайын жұрттың тойын көтерейік. Молодец. Жаман күйеу қайын жұртшыл болады дейді. Атың кім? Жігіт. Кім боласың? Елдостың досы. Елдосың. Қайда істейсің? Скорыйда істеймін. Скорыйда. Е, неге шақырған тез келмейсіңдер, е? Тұрып алады бір сағат. Қалжыңдаймын. Сен нең жоқ. Ай, атың кім? Аманжан. Кім боласың? Елдос класстас. Класстас. Неше жыл оқыдың? 9 жыл. Оқыдың ба? 5, 4, 4. Эй, молодец. А, Елдос ше? Класстасым 4-пен оқыдым. 4-пен оқыдың ба? 5 деген вообще көрмеген шығарсыңдар, иә? Жақсы. Жақсы көретін фрукты. Алма. Алма. Кім айтты? Қазір мен осы тойда кім біреу қайталайды, сол кім айтады, соны бүгіннен бастап өсекшіл деп жариялаймыз. Сенің фруктың. Бауырсақ. Ей, бауырсақ. Ана, скорыйда ми ашып қалған ғой ана. Ау, Банан ба? Банан. Ештеңе етпейді. Сіздікі огурцы секілді. А? Огурцы болсын. Сіздікі? Мандарин. Мандарин. Баклажан. Жүзім. Дыня ма? Дыня. Қауын ба? Қауын. Сен? Груша. Қазақшасын айт. Қауын. Алмұрт, қауын, жүзім, мандарин, огурцы, банан, алмаға ұқсайтын бір-бір қыз тауып келіңдер бар. Тез.